Ma va, nu știu că foarte sus. Болма? Болған жоқ, әлі шаруа жетеді ғой. Киімдер жина. Дарым, мынау не? Дұрыстап жинасаңшы. Міне, мен көрсеткенде жина. Міне, былай бәрін өстіп жинап шық. О, жақсы жинап жатсын, жинай бер. Жинап жатсыңыз, сен мен ойнап тұрсың ба? Бәрін дұрыстап, бәрін басына жина. Жина, жина. Ту, аға, тым жақсы жиналып тұреді ғой. Жина, жина. Болды ма? Болды. Енді көрпелер жина. Ту, аға, шаршадым. Шаршадыңыз? Ана жақта анамыз ауырып жатқан жоқ па? Осы сен ауырғанда бүкіл зат істейміз ғой. Жина болды. Аға, өрмекші адам мен Бэтмен төбелессе кім атады? Білмеймін, Бэтмен атады шығар. Роналду мықты ма, Месси мықты ма? Эмбаппе мықты. Екеуміз күрессек кім атады? Сонда сен мені күреске шақырып, ұтамын деген оймен айтып тұрсың ба? Білмеймін. Өз, мынау ойланып тұр ғой, кеш қане. Ой, сен де бір. Кел, кел, кел. Ой! Ой! Сен мен өтірік кіріп отсам, сен шынымен қатып тастаған емес? Ол мына бөлмелердің бәрін жинапсы. Туу, аға, мен шаршадым. Шаршасаң жаңа ұтылып қалуың керек еді. Жина енді. Сен ше? Мен шаршаған жоқпын, шашылып қалдым. Мен басқа бөлмеге жинастырам. Сен осы жақты жинастыр. Мә шашып кеттім. Анама рахат, бәрі оған көмектеседі. О, таптым. Маған бір ғой келді. Емшім сол, шаршап қалыпты ғой өзі. Әжептеуір жақсы болып қалған сияқтымын. Ой, айналайын. Мәссаған, бөлмені тап таза қылып жинап қойыпсыңдар ғой? Кім жинаған ең мынаны? Анашым, қалай сіз тәуір болып қалдыңыз ба? Иә, тәуір болып қалдым. Бөлмені әдемі қылып жинап қойыпсыңдар. Жарайсың, Расул. Дарынжан, сен де жарайсың. Осылай енді реттеп жинап жүріңдер, жақсы ма? Анашым, сіз ауырмасаңыз болды ғой. Не болды? Бір күн үй жинаймын деп шаршап қалдың ба? Мен ғой осылай күнде сендердің арттарына жинап жүремін. Енді маған қалай қиын екенін түсінген шығарсыңдар. Алған заттарыңды бұдан былай орнына қайтадан қойып жүріңдер. Жарайды. Бүгін сендер де, әкелерің де жарадыңдар. Әкелерің бізге бүгін дәмді қылып тамақ дайындап қойыпты. Менің ауырғаным қандай жақсы болған, бәрін жағдайым жасап жүрсіңдер. Ал қазір барып, әкелерің тамағын ішейік, жүре қойыңдар.